Кымбаттуу көрөрмөндөр, Жамбыл телеарнасы Кайырлы таң Жамбыл бағдарламасы қосулуу болсун демекпиз. Және де бүгінгі біздің тақырыбымыз туған жерге туыңды тік деп алып отырмыз. Тақырыпқа байланысты ой қосам, пікір білдірем десеңіздер 45-38-00 номеріне қоңырау шалыңыздар. Ал дәл қазір қонақжай студиямызға меймандарымыз келіп жайғасты. Аружан, таныстырып өтсең. Иә, бүгін біздің студиямызға Қазақстан құрметті құрылысшысы, кәсіпкер, облыстық мәслихаттың депутаты Талғат Жолтаев және журналист ақын Азамат Есалы келіп отыр. Қош келдіңіздер. Жалпы таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы, жақсы. Енді бүгінгі біздің тақырыбымыз туған жерге туыңды тік деп алынып отыр. Енді көп деген өзіміздің әр адам үшін өзінің кіндік қаны тамған жері ыстық ерекше екені белгілі. Туған жерлеріңіз жайында және де İsteyen eğimbeklerinin jayında ayta otsağınızda. Şimdi tuğan yerge tuğundu tüktep, Elbası Nursultan Aybıshı Nazarbayev'ın bastamasının jasalgan dünye koy bu. Tuğan yerge her bir azamat, kimdik kanı tamgan her bir azamat mindette jere parız dep aytuğa da bolat. Parız. Osı ötken juma, senbi juma günleri biz, senbi, jeksenbi günleri biz ауылға барып, осы туған жерге туымды тік деген облыстық ақындар айтысын өткіздік. Және Жолтай ата атшабарын аштық. Және сондай-ақ гала концертімен, аламан бәйгісімен үлкен іс-шара жасап қайттық. Ол іс-шараның жасауға біздің жаңа қазірген айттыңыздар, облыстық мәслихаттың несі депутаты, Талас ауданының құрметті азаматы Талғат Жолтай мырза. Тамды деген жерде өтті. Талас ауданы, Саду Шәкіров ауылы, Танабек ауылы. Танабек. Танабек. Қараса, Танабек деген ауылда. Өте бір дүбірлі көкпарда болды, өте бір жақсы айтыста болды. Енді бұны ұйымдастыру әр адамның қолынан келе бермейтін еңбек екені белгілі. Ағамыз, бұл еңбек жайында айтып өтсеңіз. Енді бұны мен айтып өтсем, бұл Танабек ауылы деген өте бір келі жер деп айтамын, мүмкін ақын жазушылар 12 еңбегері шыққан өте сондай құрметті азаматтар шыққан ауыл, сол ауылдың азаматтарымен бірігіп кезінде қоршалмай қалып кеткен екі зират бар екен. Зират бар екен, ұзындығы 3,5 километр. Соны ел боп, жұрт боп, ағайын туыс боп, бір сол жерде ел дос деген бауырымыз болған түрткі болды. Сол ел дос деген бауырымыз түрткі болғаннан кейін ауыл азаматтары сол негізі Амангелдіден Тамабек ауылынан шыққан ұрпақтардың жұмысы деп айтсақ болады. Тек қана осы жер тұратындар емес, ұрпақтар кетіп қалғаны бар. Атырау, Ақтау қай жер болса да міне туған жерге туыңды тік деп солардың бәрі бүкіл Қазақстан болып жаңа атсалысты. Сол жерден есеп шот ашылды. Сол жерде басында бір кішкентай қаражатпен бастағанбыз. Кішкентай қаражатпен сол жете ма, жетпей ма деген уайым болды басында. Сеткамен, ана құрыл сеткасымен бұрышы саламыз ба деп. Одан кейін барып, бұл біздің мәдениетіміз. Бұл енді ата-бабаға құрмет деп, жақсы саябақтар қоршап атқан қоршаумен кәдімгі сондай сапалы қоршадық. Соған пенсионерге дейін, бір пенсиядан. Мысалы, бір пенсионеріне 80 мың 70 мың, 80 мың пенсионерлердің өздері сондай бір-бір пенсиясынан салған кезде кәсіпкерлер бұл жерде қарап қалмады. Сөйтіп қаумақта бір 20 миллион шамасында кішкентай бір 70 үйлік ауылдан сондай қаражат жиналып, сондай үлкен іс атқарылды. Мен соны айтып өткім келеді, сол ауылдың ынтымағы, ауылдың ауызбіршілігін, сол бауырлардың бір-біріне деген құрметін, ата-баба аруағына құрметін атап өткім келеді бұл жерде. Сол туған жерге деп, тік деп, енді ары қарай жалғастыра берсем болатын шығар. Мен өзім одан кейін ас өткіземіз ба деген ой туды. Ата баба аруағына ас берейік деп. Бұл енді қазақтың қанына сіңген атшалар ғой, былай қарасаңыз. Ат шауып, тұяқтарын дүбірлетіп, тұрпаларын бір дүркіретіп ас берсек па деген ойға келді. Соның іс-шарасында мен өзім кәсіпкер ретінде сол ауылдың менің ата бабам жүрді туған. Мен негізінен Ақкөл ауылында туғанмын, аудан орталығында 40 километр. Негізі менің ата бабам сол жерде жатыр, әкем сол жердің тумасы, туған жері. Сөйтіп менен ұсыныс болды, мен сіздер баталарыңызды берсеңіздер, мен осы ауылға атшабарын салып берейін, соның ипподромын салып берейін деген.
Сонымен сондай ішер оймен туған жерге туындыдық деген бағдарлама аясында сол жерге Атша Тамабек ауылына атшалар салып бердім өз атымнан. Сенде бұл жайында ағамыз айтып отсаңыз. Енді Талғат Жолтаев ағамызды облыс жақсы біледі. Жомарт жан бұл дүние деген қолдың кірі ғой. Не бір мықты жігіттер бар. Солар өзінің туған еліне, туған жеріне мойын бұрмай жатқанда бұл іскерді де менің әкелерім туған, менің аталарым туған деп ауылға қарай бетін бұрды. Негізі бұл өзі ағамыз Талас ауданы Ақкөл ауылында туған. Сөйтіп ауылға келіп осыдан 3 жыл тағы бір баса айтатын мәселе, осыдан 3 жыл бұрын ауылдың көшелері машина жүре алмайтындай жағдайға жеткен. 14 жылдар ма? 14 жылдар ма? Машина жүре алмайтындай неге жеткен, дәрежеге жеткен. Сол кісі осы кісі келіп бірнеше миллионға жолдарын тақтайдай жасап берді. Өткен жылы біздің мына свет электр жағында проблемалар болып жататын. Бәленбай миллионға не құрып берді жаңағы. КТПН, электротрансформатор. Трансформатор құрып берді. 10 киловольт линия. Сондай игі істер жасап жатыр да. Осы Талғат ағадан өнеге алу керек та мысалы. Бұл кісі жалғыз сол Талас ауданы Амангелді ауылында ғана емес. Өзінің туып өскен Ақкөл ауылында да осындай шаралар жасап жатыр. Енді айтыс жайында, көкпар жайында кеңінен тоқталсақ. Өзі сөйлесіп айта берейін ба? Енді ол мен айтыс жайында өзің айтқан дұрыс шығар Азамат. Айтыс басында осы жаңағы қорым қоршалды, Жолтай ата атшабар ашылатын болды, енді ас беретін болдық. Содан кейін көкпар және бәйгемен шектелеміз ба деген ақылдастар алқасында осындай әңгімелер болды. Содан барлығымыз әйтеуір анауысымыз мынау дедік, сөйтіп айтыс өткізейік қазақты ұлттық өнері, айтыс насихаттайық. Біздің ауылда жаңа біз айта кететін нәрсе 27 ақын жазушы шыққан. Рафа кеше ғана өмірден өткен Рафаил Ниязбеков, Нарша Қаршағанов, Серік Томанов, Көсемәлі Сәттібай, Пелғыра Үсенбай, Болат Бекжанов. Осы бүт ақындардың барлығы біздің ауылдан шыққан. Жаңағы айтып отқан Талғат ағамыз айтқан 70 үйден ғана шыққан. Осындай әдебиетке еңбек сіңген ағаларымыз туып өскен өңірден неге біз айтыс өткізбеске деп алдын 500 мың теңге қойдық, бас жүлдесіне одан кейін 300 мың теңге қойдық, 200 мың теңге қойып, айтыстың өзінің бюджетін 2 миллионның үстінде қойдық. Одан кейін бұл біз аудандық деңгейде айтыс өткіземіз дегенбіз, одан облыстық деңгейге шықты, содан республикалық деңгейге шықты. Астанадан келді, Алматыдан келді, сөйтіп бас жүлдені Сырым Әуесхан деген өзі қазақтың аяулы азаматы бар, сол жігіт алды айтыста. Одан кейін гала концертіміз облыстық деңгейде ғана осы біздің елден шыққан әншілерге, біздің ауылдан шыққан әншілерге сол Мәдина Сағымбекова, Нұргүл Құрықбаева деген біздің қарындастарымыз келіп өзінің концертін қойып, оларда туған жерге туындық кетті десе болады. Енді әрбір адам осындай туған жеріне деген махаббаты, сүйіспеншілігі болу үшін, патриоттық сезімі болу үшін жалпы әрбір адамның бойында жалпы қандай қасиеттер болу керек деп ойлайсыздар? Қалай тәрбиелеу керек болашақ? Мен ол үшін де айтып кетсем, бұл мынау өзің ұшқан ұяң отбасыдан шығады деп ойлаймын. Бірінші тәрбие сол кезде ұлға қарап әкеге қарап ол өседі дейді. Әкем мысалы өте патриот адам еді, елім жерім деп сөйтіп қатты бауырмашылдығы сондай қасиеттерін мен сол қасында жүріп мектеп бітіргеннен кейін бір жылдай қасында жүргізуші водитель дейді ғой, водитель болып жұмыс істеген кезде қасында жүріп көп көрдім мен әкемнің қасында. Сол мені оятқан шығар кезіндегі әкемнен алған тәрбием деп ойлаймын. Әр әке, әр ата ана сол қоғамға, елге, патриоттыққа ұшқын ұядан тәрбиелесе, одан кейін мектеп қабырғасында өте идеология жақсы болса, ер азамат патриот болып өседі деген мен соған сенімдімін. Кіші буында бұған сол үлкен буынға қарап өсет, алдындағы ағаларына қарайды, соларға қарап бой түзейді. Аға қарап үн өсер дейсіз ғой. Мен кезінде осы кішкентай кәсіпкер болып бастадым ауылда. Сөйтіп жүріп Ақкөл ауылында маған қазір мақтанып айтсам болады 14
кәсіпкер, қазір мен аршанды, мен үлкен буыны болып тұрмын. Солар бой түзеп, қазір бір Ақкөл ауылында мешіттің құрылысын жасап жатқан іс-шарамыз бар сондай. Сол балалардың өзі ешқайсы тартып қалыс қалған жоқ. Өздері ішкім оларды ар-бер жетектеген жоқ. Өз нелерімен, ниеттерімен, көңілдерімен қосылып отыр кәсіпкерлер. Аға Азамат аға, өзіңіздің ойыңызды білсек. Енді жаңа патриотизм деген осы туған жерге туыңды тік дегеннің өзі патриотизмнің бір көрінісі. Иә. Шындық дегенде. Ол адам жақсылықты бірінші ол Құранда да айтылады. Адам жақсылықты өзі жасайды. Иә? Өзіңнен жасаса айналаңа жасайсың. Біз өстіп қолымыздан келіп тұрғанда мысалы біз өзіміздің кіндік қанымыз ауылға жасауға міндеттіміз. Мен енді не болғаннан кейін өлең жазып жүргеннен кейін осы іс-шара жайлы бір өлең оқып берейін. Өйткені бұл іс-шараға жаңағы Талғат ағамыз айтты ғой, ауылдың қорымы қоршаудан басталған. Сонда жаңағы бір біз таң қалдық өзіміз. Жаңағы отырған ұйымдастыру алқасында таң қалдық. Біздің бір атамыз өзі келіп 20 мың теңгесін берді, пенсионер. Менің әкем, шешем жатқан жер, ертең мен де жататын жерім деп, сонда өзінің пенсиясын берді. Ананы біз алмайын десек, ана кісі кәдімгідей не келді, құлшыныспен аға. Сонда аға бүкіл жастар жаңа үлгі алды ғой ана кісіден. Бүкіл ел, бүкіл жер болып, сонда жалпы құны 30 миллионға жуықтады. Мына кісі 10 миллионға атшабар соғып берді. 10 миллионға жаңағы біздің қорымыз қоршалды. 10 миллион теңгеге жаңа іс-шараларымыз, кафе, бәйге, жаңағы гала концерт, айтыс, тағы да басқа іс-шаралар өткізді. Қорым 15 миллионға шықты. 15 миллионға. Мен енді құрылысы болғаннан кейін нақтылап не аламын ғой, қорым 15 миллион болды. Міне ұйымдастыру, ұйымшылдық дегеніміз. Сол жағы қорым қоршалғанда жазған бір өлең бар, соны оқып берейін. Ұмытпасам, ғақым өтесіндер. Тану үшін талдауылдың танымын бір көріп қайт, қайтқандардың қабырын, сонда жатқан бабамыздың менде бір сабағынан шашылған бір тарымын, арғы атамда, бергі атамда осында Құран оқып, қол жайып қайт шошынба, түбіміз бір, бәріміздің бабамыз құмақ, сосын ана қырдың басында, сонда жатыр, әкем, атам, бабамда, өлім қақ қой туылған бар адамға сол зиратта жатарымыз ақиқат. Кезек келсе саған маған оғанда, кезек келсе кетеміз ғой Құдайға, қапияда жасай алмай бір айла, әруағын разы қылған ағайын, ұрпағыңмен мың жасайсың мұғайма, ұрпағымен мың жасайтын елденмін, ұрпағымен мың жасайтын жердемін, талдауылдың топырағынан нәр алып, Құдай сосын әруаққа келгенмін, мен туғамын, әруақты бабадан, мен туғамын, аяулы жар анадан, танисың ба біздің ауыл талдауыл қайтқандарға құрмет берем қараған. Жақсы өлең шумақтары екен, тіпті ауылдарыңыздың бейнесі, жалпы ауылдарыңыздың көрінісі көз алдымызға осы өлең арқылы елестеді. Енді ағамыз, жаңа өзіңіз айтып өттіңіз ғой сөзіңізде. Енді жан жақтан біздің ауылдан шыққан өкілдер мейлінше бір қор ашылып, сонда тасталып, ерекше жиналып деп. Бұл енді кімнің ұйымдастыруымен болмаса, бұл іс-шараны кім түрткі болып ұйымдастыруға? Ең маңызды. Мен бұны басынан айтып берейін енді. Мен қалай өзім кәсіпкер ретінде сол Тамабек ауылына қалай барғанымды. Бір 14-ші жылы Әбіш деген ағамыз бар ауылда. Ол кезде танымаймын да ол кісіні. Ол кісіге өзім таныстырдық. Қасында екі ақсақал бар екен. Сол ақсақалдармен келіп маған айтты, көшеміз сол кеңес одағынан салынбай кеткен көше. Осыншама үй тұрамыз, ол қонағымыз келсе кіре алмаймыз көшемізге, өзіміз де кіре алмаймыз, жауын жауса келесі көшеге тастап кетеміз көлігімізді, сондай етікпен болмаса кіре алмаймыз деп. Сол маған кішкене түрткі болды, ол
маған ол кісілер айтты, бұл еңбек ері Дүкенбай сенің тікелей атаңның көшесін сол кісінің атында деп. Сол маған түрткі болып, мен жаңағы көшені салдым сол 14-ші жылы. 14-ші салдым, сол тақтайшалар ілінбеген екен, нумерация дейді ғой, орысша айтқанда. Сол үйлердің жаңа нөмірлерін іліп, тақтайшалар көшенің атауын іліп, жаңағы сол көшеге қызмет жасап кеттім. Сонан соң бір жылдары барсам, 20-ші жылдары барсам, көше тағы да енді бұрынғы енді основание дұрыс емес қой, негізгісі. Соны тағы да бір салып кеттім 20-ші жылға соны. Енді бұған жаңағы түрткі болғанда кейіннен осыған келіп ана кісілер бой түзеді дейді ғой. Ауылға енді сырттың адамы келіп жұмыс істеп жатқан еді, ауылдың адамдары құры жата ма? Солай ғой, түсінік. Соны көріп біраз жігіттер сол кірісіп жаңағы қорым салатын кезде мен сізге айтайын, даже анау ауылдан көшіп кеткен кезінде апаларымыз әпке болып келеді бізге. Сол жерде неге ата бабасының жаңағы әруағына құрмет деген ғой, 5000 болса да 10000 болса да басында ешкім сенген жоқ ондай қаражат жиналады деп. Әй, бір 3 миллион теңге жинасақ жақсы болар еді деген. Бізді өзіміз таңғалып отырмыз, қайсыңызды айтайық. Сол 20 миллион теңге, мен өтірік айтып тұрған жоқ, мен 20 миллион теңге жиналды. Сонан соң барып өте белсенді болды. Біз 240 адам чатта отырады екен, қалған сыймай қалған екен. Сол чаттың ішіне әйтеуір орын тауып беріп, мен сиырды сүйіп біреуді шығарып жіберіп тұрып, орын тауып беріп маған құрметтеп. Сонан сол жерге кірдік. Қарай, даудан шындық туады дейді ма? Арасында дауласу алатын да кездеріміз болды. Неғып та алатын кезде келісіп беріп, бірақ бір бітімге келеді аяғында. Ақша жүрген жүр оңай емес. Бір бітімге келеді сол ауылдың ақылдылығына, азаматтарының мен өте жақсы қонан тәнтілігіне. Үлкен қариялар сол кісі басқарып отты, үлкенге қарсы келмейді, сол үлкеннің тыңдайды, ауылдың тәртібі, тәрбиесі өте жақсы деп айтамын. Мен енді өзім тағдырыма, өзім қаным сол жерден шыққан, ата бабам сол Атамабек ауылынан шыққанына мен мақтан етемін. Менің Елдос деген інім бар. Сол Елдос деген інім ауылдың қорығына барып, әкесіне Құран бағыштап қайтамыз деп, ауылдың қорымына барып, әкесіне Құран бағыштап қайтамын деп, ауылдың қорымына барады ғой. Барса қорымның ішінде мал жүр екен, әруақтардың үстін аттап құттап. Содан келеді да мына чатқа, өзіміздің ауылдың чатына жазады ғой. Бәріміз братадан туғанбыз. Сол ой Қызылқұрт деген, Қызылқұрттың үш баласы Әлібек қана, Бексе дегендер ғана тұрады жаңағы ауылда. Содан жаңағы чатқа келіп айтады, осындай біздің бүйтіп жүргеніміз кімге керек? Міне қорымызды малға таптатып қойдық әр уақытта дейді ғой. Содан басталады, одан жаңағы іліп алып кететін жаңағы Шыңғыс, Мәди, Машок деген бауырларымыз бар, ағаларымыз бар, Данияр деген ағаларымыз бар, Біржан деген ағаларымыз, Молдаберген деген ағаларымыз бар, кәдімгідей жұмысқа кірісті ғой. Сонда жаңағы 20 миллион қаражат жиналды. Талғадағы өзінше жаңағы 10 миллионға анау атшабарды салып беріп жатыр. 12 миллиондай, көрдіңіз бе? Сонда ауылдың ұйымшылдығы мен осындай ағаларымыздың қолдауымен ауылға кәдімгідей не пайда болды да, жаңағыдай серпіліс пайда болды, ауыл жаңарып қалды. Ауылға жан бітті дейсіз. Жан бітті. Көшеміз салынып атса, ипподромымыз жасалып атса, қорымызға ақша түсіп атса, енді қазір қорды дамытамыз деп жатыр қазір жігіттер. Сонда да несі, біреу қайтыс болса, енді тосын енді өлім бар жерде, өмір бар жерде өлім бар дейді ғой. Содан қордан алып бере салады. Ертең бәрі нағанан кейін жаңағы 80% бөлігін қайтарып береді да, 20% жаңағы қайтыс болған үйде қалады, болмаса той жасаған үйде. Сондай бұны қорды дамытамыз деп жатыр. Көмек кәдімгі. Ауылдағы біреудің жағдайы болады, біреудің жағдайы болмай қалады. Жаңағы баласы бір түнде әйел ақ келуі мүмкін. Сол кезде жаңағы қордан барып ақшаны сымбайт етіп салады. Түсінікті. Енді жасау бір не айтып өтейін, енді бұл неде қазір ұмытылып кете ме, айтпай қалсам. Біздің ауылда Молдаберген деген ағамыз бар, осы қордың жинап басында отырған сол кісі болды, жауапты сол кісі. Ол кісі бір ақын жанды кісі. Жаңағы домбырасын алады да, біреу 10 мың теңге салса да, біреу 100 мың теңге салса да, соған өлең шығарады. Әй азаматым, әй бәленшем, әй деп мақтау сөзі қанаттандырады да адамды. Сонымен кішкене қорды жинау сол кісінің арқасында ықпал етіп отырды. Жаңа қамшылап отырды. Септігін тигізді дейсіз. Қамшылап отырды. Ондай адам менде керек екен ондай кезде. Сөйтіп әрқайсысына өлең жазып неғансаң адам қанаттанады ғой.
Сүйтіп 100 мың адам ертесіне тағы да 100 мың салып отырды. Сондай жағдаймен жақсы үлкен нәтиже болды сол жұмыстан. Онда берген деген. Талғат ағамыз чатқа келді де, қор басталып отқа бірі 10 мың, бірі 15 мыңнан салып отты. Сол кезде Талғат ағамыз кетті, 1 000 000 теңге қорға салады. Қорымды қоршау үшін деп. Сосын бізде де мықты-мықты жігіттер бар. Бақберген Мәулен деген ағамыз бар. Сол кісі кетті, 2 миллион берді. Bizim bir tağı bir ağalarımız gitti, 500 bundan beri. Süt sütüp, çağa akşa jinaldı koyup. Bereke dedin de rahmet anımını deyince bizge de belgen uaqt dayak talıp belgen sekildi. Şimdi ağıllarınızda tegizip jatkan septiklerinizde eşkaşan tolası tamasın, tek kana alğa qaray arta versin degen tilektemiz. Enişe kelip, bizge sohbat berip, özündük pikirlerinizden bölüskenlerinizde rahmet, mın alğıs deyimiz. Rahmet. Sattılık deyimiz. Ең қымбатты көрермендер, анадан алыстамаңыздар, арнада сіздер үшін ән болсын.